Номері 5-ші дәріс. Тақырыбы. Үдерістер мен ағымдарды синхрондау әдістері. Жоспары. 1-ші синхрондау объектілері. 2-ші күту функциялары. 3-ші ағымдардың синхрондау объектілері. Синхрондау объектілері және күту функциялары. Ағымдар бағдарламаны өңдеуде және құрастыруда жұмысты жеңілдетеді. Сонымен қатар жылдамдығын жоғарылатады. Көбінесе екі немесе одан да көп ағындарды сол мезетте орындалып жатқан кезде координациялау үшін қажеттіліктер туады. Мысалы, бірнеше ағындар бір айнамалға қатынау кезінде болады. Ал басқа жағдайларда бір ағын басқа бір ағынның жұмысы аяқталмайынша ол өзінің жұмысын жалғастыра алмайды. Не осындай жағдайларда синхрондау қажеттіліктері туады. Windows операциялық жүйелерінде синхрондау объектілері деп сигналдық және сигналдық емес екі күйдің бірінде бола алатын ядро объектілерін атайды. Синхрондау объектілері 4 классқа жіктелуі мүмкін. Бірінші классқа синхрондау объектілерінің өзі, яғни параллельдік ағындарды синхрондау мәселелерін шешуге арналған объектілер жатады. Windows операциялық жүйелерінде мұндай объектілерге келесілер жатады. Mutex, оқиғалар, семафор. Синхрондау объектілерінің екінші классына берілген уақыт интервалы өткеннен кейін сигналдық күйге ауысатын күтуші таймер жатады. Синхрондау объектілерінің үшінші классына өзінің жұмысы аяқталған соң сигналдық күйге ауысатын объектілер жатады. Олар жұмыс, үдеріс, ағын. Синхрондау объектілерінің төртінші классына объект құрамындағылар өзгергені туралы хабар алған соң сигналдық күйге ауысатын объектілер жатады. Олар каталог күйін өзгерту, консолдық енгізу. Күту функциялары. Windows-тағы күту функциялары дегеніміз ол параметрлері синхрондау объектілері болып табылатын функциялар. Бұл функциялар әдетте ағындарды бұғаттау үшін қолданылады. Ағындарды тосқауылдау келесідей орындалады. Егер синхрондау объектісінің дескрипторы күту функциясының параметрі болып табылса, ал синхрондау объектісінің өзі сигналдық емес күйде болса, онда осы күту функциясын шақырушы ағын синхрондау объектісі сигналдық күйге ауысқанша тосқауылданады. Қазір біз тек екі күту функциясын ғана қарастырамыз. Оның біріншісі Wait for single object функциясы. Бір синхрондау объектісінің сигналдық күйге ауысуын күту үшін Wait for single object функциясын қолданамыз. Ол келесідей түрде болады. Синтаксисі мына жерде көрсетілген. Wait for single object функциясы dv milliseconds параметріне тең уақыт интервал ішінде дескрипторы ашық хандлі параметрімен берілетін синхрондау объектісінің сигналдық күйге ауысуын күтеді. Егер dv milliseconds параметрінің мәні 0-ге тең болса, онда функция тек синхрондау объектісінің күйін ғана тексереді. Егер dv milliseconds параметрінің мәні infinite мәніне тең болса, онда функция синхрондау объектісінің сигналдық күйге ауысуын шексіз ұзақ күтеді. Wait for single object функциясы сәтті орындалған жағдайда келесі мәндердің бірін қайтарады. Wait object null объект сигналдық күйге ауысады. Wait abandoned ұмытылған mutex. Wait time out күту уақыты бітті. Wait Object 0 мәні синхрондау объектісінің сигналдық күйде болғанын немесе сигналдық күйге ауысқанын білдіреді. Wait abandoned мәні синхрондау объектісі ретінде аяқталған ағыннан босалмаған mutex болғанын білдіреді. Бұл жағдайда mutex операциялық жүйемен босатылғандықтан сигналдық күйге ауысады. Мұндай mutex кейде ұмытылған немесе тасталынған mutex деп аталады. Wait time out мәні күту уақытының біткенін, ал синхрондау объектісінің әлі сигналдық күйге
ауыспағандығын білдіреді. White for single object функциясы сәтсіз орындалған жағдайда white file мәнін қайтарады. White for multiple object функциясы. Бірнеше синхрондау объектілерін немесе бірнеше синхрондау объектілерінің ішінен бір синхрондау объектісін сигналдық күйге ауысуын күту үшін келесі прототипте болатын white for multiple object функциясы қолданылады. Оның жазылу түрі синтаксисі мына жерде келтірілген. White for multiple object функциясы келесідей жұмыс істейді. Егер b white all параметрінің мәні true болса, онда бұл функция dv millisecond seconds параметрінің мәніне тең уақыт интервалы аралығында дискрипторы lp handless массивінде берілген барлық синхрондау объектілері сигналдық күйге ауысқанша күтеді. Егер b white all параметрінің мәні false болса, онда бұл функция берілген уақыт интервал ішінде берілген синхрондау объектілерінің кез келгені сигналдық күйге ауысуын күтеді. Егер dv milliseconds параметрінің мәні 0-ге тең болса, онда функция синхрондау объектілерінің күйін ғана тексереді. Егер dv milliseconds параметрінің мәні infinite болса, онда функция синхрондау объектілерінің сигналдық күйге ауысуын шексіз ұзақ күтеді. White for multiple object функциясымен күтілетін синхрондау объектілерінің саны maximum white objects мәнінен аспауы керек. Сондай-ақ синхрондау объектілері қайталанбауы керек екендігін ескерте кеткен жөн. White for multiple object функциясы сәтті аяқталған жағдайда келесі мәндерді береді. White object 0 мәнінен white object 0 плюс encount минус 1 мәніне дейін. White abandoned 0 мәнінен white abandoned 0 плюс encount минус 1 мәніне дейін. White timeout. White for multiple object қайтарушы функциясының интерпретациясының мәні be white all кіріс параметрінің мәніне байланысты. Алдымен бұл параметрдің мәні true болған жағдайды қарастырайық. Онда берілетін мән келесідей интерпретацияланады. White object 0 мәні мен white object 0 плюс encount минус 1 мәні аралығындағы диапазонында болатын кез келген қайтарылатын мәндер барлық синхрондау объектілері сигналдық күйде болған немесе соған ауысқанын білдіреді. White abandoned 0 мәні мен white abandoned 0 плюс encount минус 1 мәні аралығындағы диапазонында болатын кез келген қайтарылатын мәндер барлық синхрондау объектілері сигналдық күйде болған немесе соған ауысқанын және олардың ең болмаса біреуі ұмытылған mutex болғанын білдіреді. White timeout қайтарушы мәні күту уақыты аяқталғанын, бірақ бірде бір синхрондау объектілері сигналдық күйге ауыспағандығын білдіреді. White for multiple object функциясы сәтсіз аяқталған жағдайда white file мәнін білдіреді. Ағындарды синхрондау объектілері. Ағындарды және үдерістерді синхрондауға арналған Win32-де 4 объекті қарастырылған. Олардың үшеуі mutex-тер, семафорлар мен оқиғалар. Олар ядроның объектілері болып табылады және дискрипторлары болады. Төртінші объект critical section. Critical section. Critical section объектілерінің ыңғайлылығына және жылдамдығының жоғары болуына байланысты олардың механизмдері тиімдірек. Critical section объектісі Windows операциялық жүйелерінде бір үдеріс контекстінде орындалатын параллелді ағындар үшін өзара ерекшелік мәселелері. Операциялық жүйенің ядросы болып саналмайтын critical section типтік объектісінің көмегімен шешіледі. Critical section типтік объектілерімен жұмыс істеу үшін келесі функциялар қолданылады. Критикалық секцияны инициализациялау. Критикалық секцияға кіру. Критикалық секцияға кіру әрекетін жасау.
Критикалық секциядан шығу. Критикалық секцияны жою. Бұл функциялардың әрбірі critical section типтік объектісіне сілтеме жасайтын жалғыз параметрге ие. Try inter critical selection функциясынан басқа барлық функциялар мәндерді қайтармайды. Try inter critical selection функциясы егер ағын critical секцияға енген болса, нөлдік емес мәнді қайтарады. Қарсы жағдайда функция false мәнін қайтарады. Осы функцияларымен жұмыс істеу тәртібін қарастырайық. Ол үшін бағдарламаны жобалау кезінде параллелдік ағындарды критикалық секцияларға бөлдік делік. Бұл критикалық секцияларда осы ағындар жүктейтін ресурстар қолданылады. Сонда бағдарламада critical section типтік объектіні анықтаймыз және осы объектінің аты қолданылатын жүктеуші ресурстармен логикалық тұрғыда байланысты деп санаймыз. Critical section типтік объектісімен жұмыс жасамас бұрын оны инициализациялау керек. Бұл үшін initialize critical selection функциясы қарастырылған. Critical section типтік объектісі инициализацияланғаннан соң әрбір параллелді ағымдарда critical секцияға кірместен бұрын inter critical selection функциясын шақырамыз. Ол параллелдік ағымдарда орындалып жатқан және бөлінуші ресурстармен байланысты critical секцияларға бір уақытта кіруге жол бермейді. Бөлінуші ресурстармен жұмыс істеп біткен соң ағын өзінің critical секциясынан шығуы керек. Бұл leave critical selection функциясының көмегімен іске асырылады. Critical section типтік объектімен жұмыс істеп біткен соң осы объектімен жұмыс істеген барлық жүйелік ресурстарды босату керек. Осы мақсатта delete critical section функциясы қолданылады. Mutex ағылшыннан аударғанда өзара алып тастау. Кодтың критикалық бөліктерінің орындалуын өзара алып тастауды қамтамасыз ететін синхрондау примитиві. Классикалық mutex екілік семафордан айырмашылығы оны босатуы керек эксклюзивті иесінің болуы, яғни оны оқшауланбаған күйге аудару керек. Mutex-тің міндеті объектіні оған mutex иеленгеннен өзгеше басқа ағымдарға қол жеткізуден қорғау. Әрбір нақты сәтте тек бір ағын mutex-пен қорғалған объектіні иелене алады. Егер басқа ағын mutex-пен қорғалған деректерге қол жеткізуді қажет етсе, онда бұл ағын mutex босатылғанға дейін бұғатталады. Windows жүйесіндегі Win32 API 2 mutex-ке ие. Атаулары бар және әртүрлі үдерістер арасында пайдалануға болатын mutex-тердің өзі және әртүрлі ағымдармен бір үдерісте ғана пайдалануға болатын критикалық секциялар. Осы екі типтегі mutex-тердің әрқайсысы үшін өздерінің басып алу және босату функциялары қолданылады. Windows-тағы критикалық секция біршама жылдам жұмыс істейді және mutex пен семафорға қарағанда тиімді, өйткені ол процессорға арналған ерекше test and set нұсқаулығын қолданады. Семафор. Семафор ядро объектісі ресурстарды есепке алу үшін қолданылады және бірнеше ағымдардың ресурсқа бір уақытта қол жетімділігін шектеуге қызмет етеді. Семафорды қолдана отырып, бағдарламаның жұмысын бірнеше ағымдар бір уақытта ресурсқа қол жеткізе алатындай етіп ұйымдастыруға болады. Бірақ бұл ағымдардың саны шектеулі болады. Семафорды құру кезінде ресурспен бір уақытта жұмыс істей алатын ағымдардың максималды саны көрсетіледі. Бағдарлама семафорға жүгінген сайын семафордың ресурстық есептегішінің мәні бірге азаяды. Ресурс есептегішінің мәні 0-ге жеткенде семафор қол жетімді болмайды. Great семафор құру, open семафор ашу, wait for single object бос емес, release семафор босату функциялары бар. Оқиғалар әдетте кез келген операцияның аяқталғаны туралы хабарлайды. Олар сонымен қатар
ядро объектілері болып табылады. Оны нақты түрде босату оңай емес, бірақ сонымен қатар оқиғаны орнату операциясы бар. Оқиғалар мануалды және бірлік болуы мүмкін. Бірлік оқиға – бұл жалпы жалау. Егер қандайда бір ағын орнатылған болса, оқиға сигнал күйінде болады. Егер бағдарлама оқиға болған жағдайда оған ағындардың біреуі ғана жауап беру керек болса, ал қалған барлық ағындар күте берсе, онда олар бірлік оқиғаны қолданады. Мануалды оқиға – бұл бірнеше ағындар үшін тек қана ортақ жалау емес. Ол біршама күрделі функцияларды орындайды. Кез келген ағын осы оқиғаны орната алады, немесе оны алып тастайды. Егер оқиға орнатылса, ол осы оқиғаның орнатылуын қанша ағын күтетініне қарамастан ұзақ уақыт бойы осы күйде қалады. Осы оқиғаны күткен барлық ағындар оқиға туралы хабарлама алған кезде ол автоматты түрде алынып тасталады. Қолданылатын функциялары set event, clear event, wait for event. Оқиға түрлері автоматты алыну оқиғасы wait for single event, қолмен алыну оқиғасы, мұнда оқиға алынуы тиіс release event. Қорыта келе, бұл дәрісте синхрондау объектілерінің кластары және қолданылатын Windows-тағы күту функциялары туралы баяндалды. Ағындарды және үдерістерді синхрондауға арналған Win32-дегі объектілердің түрлері туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары берілген, осымен дәрісіміз аяқталды.